Қарата шебері Гузалия Ғафурова Индонезияда өтіп жатқан жазғы Азия ойындарының чемпион атанды. 68 келі салмақта сынға түскен жерлесіміз Қазақстан құрамасының қоржынына 6-шы алтынды салды. Гузалия кешен сайыста Өзбекстан, Иран және Вьетнам спортшыларынан басым түсіп, финалда Қытай қызын 2-0 есебімен жеңді. Ғафурова 4 жыл бұрын Кореяда өткен құрлық жарысында да топ жарғанын айта кетейік. Қазақстан құрамасының спортшылары бүгінге дейін 6 алтын, 8 күміс, 28 қола медальмен жалпы командалық есепте 11-ші орында келеді.